Еліміздің солтүстігінде қаңғыбас иттер қорадағы малға шапты. Тұрғындардың айтуынша, ұсақ мал мен құс көшедегі бұралқы иттерге азық болып жатыр. Ашулы қараша мал дәрігерлері қабаған иттерді ауламай, ғай қарап отырма дейді. Шығынға батқан шаруалардың жанайқайын өңірдегі әріптесім тыңдап қайтты. Ерболат Қабыл таңертең қораға кіріп, жағасын ұстапты. Себебі қаңғыбас иттер ұсақ малға шауып, қырып тастағанын жеткізді. Айтуынша, аш иттер төрт түліктің артқы аяғынан жармасып, талап өлтірген. Қорада ұстап отырған, семіртіліп отырған қой болады. Мына ойын қазақ тоймен нетеді ғой, мысалы, сол бір жас баланың тұсаукесеріне де арнап отырған, бір жас тұсаукесерге арнап отырған қойымды, семіртіп отырған қойды жарып кетті. Бұл иттен бірден қан, ыстық қанды дәмін сезініп алған иттер қоймайды. Сондықтан мынау енді қорадағы бүкіл малға шаппай тұрғанда бір осыған шара қолданса екен деп сұраймын. Қаңғыбас иттер түн ортасында артқы жағынан қораға кірген, сөйтіп мына жерде қамаулы тұрған қойды жарып жіберген. Енді бірге тұрған бұзауларға да шаба ма деп қорқады. Бұралқы иттердің қаптағанына ауыл жұрты түгел алаңдап отыр. Бір айдың ішінде елді мекендегі 20 қой төрт аяқтылардың құрбаны болғанын айтады. Тіпті аш иттер адамға шабады дейді. Қораның ішінде бір қой мен екі қозы қалып, бірінші күн келді, соны жеп кетті. Арадан үш күн өтті, келді де қораның ішінде, прям қораның ішіне кіріп, бес қойды жарып кетті. Тағы үш күннен кейін келді де, тағы төрт қойды қырып кетті. Қазір 12 қойдан айырылып отырмын да мен. Тұрғындар көше кезген иесіз иттерді атуға рұқсат беруді талап етеді. Ал әкімдіктегілер иттерді ұстағанмен қамайтын орын жоқ деп отыр. Ветстанцияға, облысқа барлығын хабарладық ветстанцияларға. Заң, олар да заңға сүйенеді. Заң бойынша атуға болмайды, тек стерилизация. Ұстап алып, укол беріп, сосын приютқа тастау керек. Біздің приют толып тұр, жаңадан приют салынған жоқ. Шығынға баттық деген ауыл жұрты заң шығарушы орган өкілдерінен шағымданудан басқа амал жоқ дейді. Себебі қаңғыбас иттерден көрген қорлығымыз көптеп отыр. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы.